Жаңа оқу маусымы басталып, балалар мектепке барған тұста туындайтын басты мәселенің бірі әлім жеттік. Мамандар баланың жеке басын, ар-намысы мен қадір-қасиетін кемістік, физикалық немесе психологиялық зиян келтіру қалыпты жағдайға айналып барады дейді. Осыған байланысты оқу ағарту министрлігі арнайы ережені бекітті. Осы заңға сәйкес жәбірлеу, яғни буллинг ұғымы енгізілді және баланы осы буллингтен қорғау құқығы айқындалды осы заңмен. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігінің құзыреті кеңейтілді. Бұл қағидан артықшылығы кәмелетке толмағандардың арасына құқық бұзушылықтардың алдын алу жүйесіне енетін бірнеше мүдделі мемлекеттік органдар бар. Олар ішкі істер органдары, білім беру, денсаулық сақтау, әлеуметтік қорғау органдары. Яғни бұл қағидада осы органдардың іс-әрекеттері, іс-қимылдары айқындалған. Министрлік өкілі балалар құқығын қорғауға қатысты мекемелердің нақты міндеттерін анықтадық деп отыр. Алдымен білім ошақтарына қойылатын талаптарға тоқталсақ, ережеге сәйкес мектепте буллингтің алдын алу мақсатында ақпараттық түсіндіру іс-шаралары ұйымдастырылуы шарт. Және бұл жұмысқа директордың тәрбие жұмысы жөніндегі орынбасары жауапты болады. Бұдан бөлек әлімжеттік көрсету жағдайларына қатысты статистикалық деректерді және қабылданған шаралар туралы ақпаратты аумақтық білім басқармасына әр 90 сайын жолдап отыруы тиіс. Әлімжеттік мәселесі ол үздіксіз қоғамда болып жататын процесс деп қабылдау керек, психологиялық процесс. Негізі оны бір жақты қарау мүмкін емес. Олай деген себебім сол әлімжеттікті көрсететін бала, және әлімжеттікке жағы куәгер болатын бала, және әлімжеттікті сезінетін, құрбаны болатын бала ретінде қарауымыз керек. Және олардың психологиялық картинасына келетін болсақ, әлімжеттікті көрсететін баланың арғы жағында агрессия жатыр, деспотизм жатыр, көп жағдайда қатыгездік сезімдер жатыр. Ал әлімжеттікті сезініп, оның құрбаны болатын бала көп жағдайда өзін-өзіне сенімсіз, әлжуаз, өзінің ойын толық жеткізе алмайтын, өзгеге де сенбейтін, өзіне де сенбейтін сондай тұлғаларды айтуға болады. Егер балаңыз басқа біреуді жәбірлеп, зақым келтірсе, оған қандай шара қолданылатынын да біле жүріңіз. Заң бойынша әкімшілік жауапкершілікке 16 жастан бастап тартылады, ал қылмыстық жауапкершілікке 16 жастан, бірақ 14 жастан ауыр және аса ауыр қылмыстар жасалған жағдайда жауапкершілікке тартылады. Ал оған дейінгі адамдар жасаса, 15 жастағы мысалы, олар әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды, олар есепке алынады. Және онымен қоса ата-ананың жауапкершілігі белгіленген. Әкімшілік жауапкершіліктің 127-ші бабы бойынша ата-аналар жауапкершілікке тартылады. Ол жерде 15 айлық есептік көрсеткіш айыппұл ретінде төлейді. Ата-аналар тарапынан баланың жауапкершілігі туралы құқықтық білімді жетілдіру де аса маңызды. Себебі қандай да бір жағымсыз әрекеттің салдарына қатысты бала алдын ала болжам жасай алуы керек. Ал ұл қызыңыз басқа біреуден жәбір көрмес үшін не ескеру керек? Әлімжеттіктің құрбаны болмау үшін, немесе әлімжеттікті көрсететін агрессия баласы өспеу үшін ата-ана баланың мінез құлқын, жүріс тұрысын бақылау керек. Егер балада күнделікті өмірінде кездесіп ол тек қана мектепте ғана емес қой, үйде де оның белгілерін білдіреді. Яғни ашушаң, айтқаннан қайтпайтын, немесе өзінің істетіп, өзін ылғи да ойын жүзеге асыруға тырысады, оның дұрыс еместігіне мән бермеу мүмкін. Немесе керісінше әлімжеттіктің құрбаны болатын балалар әлжуаз, орнынан тұрмайды, бір жерде ұзақ уақыт отырып қалуы мүмкін, эмоционалдық интеллектісі төмен балалар. Соны ата-ана бақылауда болу керек. Үнемі бақылауда болған кезде ол баласының қандай күйде. Сосын тағы ата-аналарға ескеретін жағдайдың бірі, оны сырттан бақылауға болмайды. Сол баланың өміріне етене кірісе отырып, сол баламен бірге сол балалық шақты басынан қайта өткізу керек. Ата-ана ретінде сен қалай жүрдің, бүгін не істедің деп есеп сұрайтын жағдай да емес. Яғни бүгін қалай өтті сабақтарың, бүгін мектепте қандай жағдай болды, бүгін өзіңе не ұнады деген сияқты достық қарым-қатынас стилінде сөйлесу керек. Сонда ғана біз баланың жағдайын түсінеміз. Демек біз қоғамда психологиялық скрининг жүйесін енгізуіміз керек. Мектепте болсын, үйде болсын, жалпы қоғам психологиялық бақылауда болу керек.
Kısqası, adam құқықтарына, ар намысы мен абыройына құрметпен қарау және басқа балалармен тұлғаралық қарым-қатынасты қалыптастыру бойынша мектепте өтетін жеке кездесулерге қалмай келіңіз. Бұл әр ата-ананың атқаруға тиісті маңызды жұмысы дейді жауаптылар.